محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Қасиетті Құранда айтылғандай, адам баласы бір Аллаға ғана құлшылық жасау үшін жаратылған. Ал құлшылық қалай жасалады дегенде пайғамбар сияқты деп жауап беріледі. Осы екі негіз біздің құлшылық ғибадатымыздың қабыл болуының шарты. Сонымен бүгін біз пайғамбарымыздың ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын, қалай құлшылық жасағаны жайлы сөз қозғаймыз. Құлшылық дегенде көз алдымызға әуелі намаз бен ораза, қажылық пен зекет садақа елестейтіні рас. Алайда құлшылық деген құнды ұғым бұнымен ғана шектелмейді. Түйіндей айтсақ, Алла Тағаланы разы қылатын барлық сөздер мен амал әрекеттер құлшылық болып саналады. Бұның бәрі қасиетті Құранда және пайғамбарымыздың ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын хадистерінде баяндалған. Ғалымдардың еңбектерінде толықтырылып түсіндірілген. Мысалы, рыздығыңды адал жолмен іздеу, яғни адал еңбек те сауабы ақыретке кететін ғибадаттың іргелі түрі. Сол секілді ата-ананы сыйлау, туыстық байланысты үзбеу, бала-шағаға дұрыс тәрбие беру де құлшылық. Алла Тағала Құранда шын ықыласпен, шын беріліп, шын көңілмен Алла Тағалаға құлшылық етіндер десе, дәл осы тақуалықтың үлгісін пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям бүкіл үмметке көрсете білген. Бір үш адам пайғамбарымыздың әйелдерінен пайғамбарымыздың құлшылығы жайында сұраған кезде, олар өздерінің құлшылықтарына көңілі толмай, пайғамбарын соны күнә істемейтін адам оның деп, ал біз болса күнә істейтін адамбыз, күнәміз көп, олай болса деп біреу айтады, мен өмір бойы үйленбей кетемін, өмірімді Аллаға қызмет етуге арнаймын дейді. Екіншісі, мен ешқашан түнде ұйықтамайтын боламын, түнімді тек қана Аллаға құлшылықпен өткізетін боламын дейді. Үшіншісі, мен ешқашан ауыз ашпайтын боламын күндіз, күнде күндіз ораза ұстайтын боламын дейді. Осылайша әрқайсысы өздерінің жақсы ниеттерін білдіріп, Аллаға көп құлшылық ететіндіктерін білдіреді. Осы сөз пайғамбарымызға салсам жеткен кезде, пайғамбарымыз салсам сахабаларының алдына шығып, сендердің ішіндегі Алланың алдындағы ең көп Алладан қорқатын, Алланың алдындағы ең тақуасы менмін дейді. Яғни шын дінді жақсы ұстанатын адам менмін. Расында мен кейбір күндері ораза ұстаймын, кейбір күндері ауыз ашамын, аузым ашық болады. Мен кейбір күндері түннің бір бөліктерінде ұйықтаймын, бір бөлігінде намаз оқимын. Және мен әйелдерге үйленемін дейді. Міне бұл менің сүннетім. Кім менің сүннетімнен бас тартса, ол менен емес дейді. Осынша пайғамбар саусалам кейбір ғибадатта, құлшылықта шектен шығудан тыйым салған. Ұлы жаратушыға ешкімді ортақ қылмай, бүкіл құлшылық ғибадатын тек оған ғана арнау, бүкіл қажеттілігін тек Алла Тағаладан ғана сұрау хақ дін исламның басты ерекшелігі. Қағбаның іші мен адамдардың жүрегі пұттарға толған сол бір заманда пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям 13 жыл бойы осы түсінікті бір құдайшылдық сенімін түсіндіруге барын салған еді. Өйткені бұл исламның негізгі 5 парыздың ең біріншісі, ең бастысы болатын. Одан кейінгі орында әрине құлшылықтың төресі, жәннәттің кілті аталған намаз тұрады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің бір сөзінде, әрбір пайғамбарлар өзінің бір жан құмарлығымен келді деп айтады. Менің жан құмарлығым, құштарлығым намаз деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан. Расында да мынау ғибадат құлшылықтың ең өзегі болған, ғибадат құлшылықтардың төресі намаз болғандықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям намазды өте керемет жақсы көретін еді. Намаз оқығанда жаны рахатқа бөленетін еді. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тағы бір сөзінде айтқанындай, маған үш нәрсе сүйтірілді: әйел және де хош иіс, көзімнің нұры намаз деген. Көзімнің нұры дегені бұл міне барлық бұл дүниедегі нығметтердің барлығынан ең жоғары, маған ең жақыны деп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтып отыр. Пайғамбарымыз осы намазды шынайы ықыласпен барынша беріліп оқыған. Тіпті пайғамбардың саусан намаздағы құлшылығы соншалықты ықыласты болған, аяқтары жарылып кеткенге дейін барған. Аяқтарын жарылып
ısınıp кеткенге дейін пайғамбар сон сезбей Аллаға беріліп, бүкіл жан танымен Аллаға шын ықыласымен құлшылығын жасаған. Пайғамбар саусалам намазында әрбір аяттарды оқыған кезде терең ойланып, әрбір аяттың басында тоқтап, мағынасына үңіліп, егер тозақ жайында аят оқып жатса, ол жерге тоқтап, Алла Тааладан тозақтан сақтауын тілейтін. Егер жаннат жайында аят оқып жатса, ол жерден тағы тоқтап, жаннатқа кіргізуін сұрайтын. Пайғамбар саусалам кейбір уақыттары бір-екі аятты, бір-екі сүрені ұзақ оқып, кеудесіне дейін бүкіл денесі жасқа толғанша Пайғамбар саусалам қайта-қайта қайталап көзін жас алған кездерде болған. Иә, намаз уақыты кіргенде Пайғамбарымыз ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын, бәрін ұмытып, көңілі лезде шаттыққа толатын. Өйткені намаз оның сүйіктісі, көңілінің құштарлығы, көзінің қарашығы еді. Сол себепті Алла елшісі ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын. Парыз болған 5 уақыт намаздан бөлек қосымша нәпіл намаздарды да көп оқитын. Сахабалар ол кісінің саллаллаху алейхи ва саллям қандай да бір жағдай болғанда бірден намазға тұратындығын айтқан. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жамағатпен намаз оқыған кезде жамағатты қинамауға тырысқан. Жеңіл оқуға тырысқан. Ал өзі жалғыз намаз оқыған кезде барынша ұзақ оқыған. Бір сахаба айтады: "Мен Пайғамбардың саусының жанында намазға тұрдым. Пайғамбарымыз соншақты жаңа ұзақ оқыды" дейді. Бірінші ракағаттың өзін. "Менің ойыма бір жаман ой келді" дейді. Сонда адамдар: "Я, сізге қандай жаман ой келді?" деген кезде, "Мен шыдамастан отыра салайын ба деп ойлап қалдым" дейді. Аяғының шыдамаған соншақты Пайғамбардың соны оқығандығы үлкен 50 жастан асқан адамның намазына жас жігіттің өзі шыдамай қалғандығын білдіріп тұр бұл жерде. Осылайша тақуалығы мен құлшылығы жөнінен адамзаттың абзалы деп бағаланған сахабалардың өзі ол кісілерге Алла разы болсын, Пайғамбарымыздың ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын шаңына да ілесе алмайтын. Алла елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям намаздағы ықыласымен берілгендігі сондай, ол кісінің көз жасын төкпей оқыған намаздары тым сирек еді. Сахабалар ол намаз оқығанда айналған диірмен тасының дыбысындай көкірегінен дыбыс естілетінін айтқан. Абайд ибн Умайр айтады, біз дейді Айша анамызға айттық, "Е, Айша" деп айттық дейді. Біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сондай бір ғибадат құлшылықтарынан бір керемет ғажайып бір оқиғалардан айтып берші деп айттық дейді. Сонда Айша анамыз біраз үнсіз тұрды да дейді, "Бір түндердің бірінде еді" деп сөзін бастады дейді. Мағам айтты дейді, "Айша, рұқсат болса, мен Алла Тағалаға ғибадат құлшылық жасағым келді" деп айтты дейді. Айша анамыз, "Мен айттым" дейді, "Я Алла Тағаланың елшісі, шындығында мен сіздің қасыңызда бірге болғанды өте керемет қатты жақсы көрем. Бірақ мен тағы да жақсы көрем сізді қуантқанды. Сіз егер қуансаңыз, мен тіпті соған өте қатты қуанам" деп айттым дейді. Содан кейін Пайғамбарымыз саған тұрды да дейді, дәрет алды дейді. Дәрет алды да намаз оқыды дейді. Сондай намаз оқыған кезде Алла Тағаланы ұлықтап, жылап намаз оқыған сондайлық дейді, сақалдарын көзінің жасы сулады дейді. Сәжеде жылаған сондайлық дейді, жай намаз көзінің жасынан суланды дейді. Біраз уақыттардан кейін Біләл радиаллаху анху үйге келді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жылап намаз оқып жатқанын көрген кезде, сонда Біләл радиаллаху анху сұраған уақытта, "Е Алланың елшісі, сіз неге сонша егіліп жылай бересіз? Сіздің Алла Тағала келер күнәларыңызды да, өткен күнәларыңызды кешірген жоқ па?" деп айтқан кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, "Мен Алла Тағалаға шүкір етуші құл болмаймын ба?" деп жауап берген екен дейді. Осы оқиғада ардақты Пайғамбарымыз ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын, құлшылық атаулының шүкіршіліктен туындайтынын меңзейді. Ал шүкірлік дегеніміз бүкіл жақсылық атаулының шынайы иесін тану, оған алғыс айту, берілген нығметтердің қадірін біліп, өздерінің разы екенін білдіру деген сөз. Шүкірлік сондай пенденің көрер жақсылықтарын арттыратын алтын кілт іспетті дүние. Бұл жайлы қасиетті Құранда былай делінеді: "Сол уақытта Раббыларың, егер шүкір етсеңдер, берерімді арттыра беремін. Ал егер қарсы келсеңдер,
азабым тым қатты деп жариялады. Пайғамбарымыз оразаға өте үлкен көңіл бөлген. Әр бір дүйсенбі, бейсенбі күндері ораза ұстаған. Әр айдың 13-14 күндері ораза ұстаған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям кейбір кездері үзбей, тоқтамай ораза ұстаған кездер болған. Бірақ тек қана Рамазан айында ғана мұсылмандар Алла тағаланың бұйрығына сай 30 күн үзбей ораза ұстайды. Ал қалған күндері үзбей ұзақ уақыт бойы ораза ұстаудан пайғамбарымыз осыған тыйым салған. Ең жақсы ораза ол Дәуіт пайғамбардың орасы. Бір күн ораза ұстап, бір күн аузын ашқан дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ерекше Рамазан айында ғибадат құлшылыққа көңіл бөлетін болған. Тіпті мынау соңғы 10 күнде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның ихтикафта жатып өзі Алла тағалаға құлшылық жасап, сол мешіттен шықпай құлшылық жасағандығы туралы сахабаларымыз көп рауаят еткен. Сол соңғы 10 күндерінде Жәбірейіл періштемен бірге қасиетті Құран кәрімді басынан аяғына дейін хатым қылып оқитын деп сахабаларымыз рауаят қылып жеткізген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бұл Жәбірейіл періштемен бірге Құран оқыған кезде Рамазан айында тіпті ерекше керемет бір күшті байқайтын біз деп сахабалар айтады. Тіпті жақсылық жасаған кезде желден де жүйрік болып кететін деген сөздерді айтқан. Алла елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям жаратушы иеміздің сөзі болған қасиетті Құранды Рамазан айында ғана емес, әр күні үздіксіз оқитын және сендердің ең жақсылары Құранды үйренгендерің, әрі оны басқаларына үйреткендерің дейтін. Ал келесі бір хадисінде Құранның артықшылығы жайлы былай дейді. Екі түрлі адамдарға ғана қызығуға болады. Олар Алла оған Құран бұйыртып, оны күндіз-түні оқығандар және Алла оған көп байлық беріп, оны күндіз-түні жұмсағандар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әрдайым Аллаһты зікір ететін. Күні түні болсын, жүріс тұрысының барлығында отырса да тұрса да пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әрдайым Аллаһты еске алып жүретін. Тұрса маған жан беріп мені тірілткен Аллаһа мақтау деп айтатын. Үйге кірсе бисмилламен кіріп, үйден шықса да бисмиллан кіріп Аллаһа тәуекел етіп үйден шығатын. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әрдайым Аллаһқа мақтау айтып, әрдайым Аллаһты зікір етіп жүрген. Тілі ешқашан Аллаһты зікір етуден босамаған. Өйткені зікір ету ол Аллаһты еске алу дегенді білдірсе, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям әр сөзінде бисмилламен бастап, аузымен бастап, альхамдулиллаһмен аяқтаған. Пайғамбарымыздың сахабаларға әрдайым осындай Аллаһты зікір етуге, әр жерде Аллаһты зікір етіп жүруге, Аллаһты еске алып жүруге үндеген. Ұлы жаратушыны шынайы таныған адам оны жақсы көрмей тұра алмайды. Ал жақсы көрген жан құлшылықсыз жүре алмайды деген ғұламалар сөзінің анық дәлелі ардақты пайғамбарымыздың ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын тұлғасы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям садақа беруге өте ынтық болатын. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзі бай болмаса да кез келген уақытта пайғамбарымызға сырттан бір мал мүлік, бір сыйлықтар келген уақытта пайғамбарымыз оны дереу сол нәрсені таратып тастауға тырысатын. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям әр мұсылманды садақа беруге қызықтырып, күл мағруфин садақа, әрбір жақсылық садақа, жана өздеріңізді жарты құрмамен болса да тозақтың азабынан сақтаңыздар деп, кішкентай нәрсемен болса да жақсылық істеп, кішкентай бір болмағыр бір нәрсемен болса да садақа жасап, тозақтан құтылудың бір әрекетін жасаңыз деп пайғамбарымыз қызықтырған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям міне осындай ерекше ғибадат құлшылық жасайтын және де туыстарының өзіне Алла тағаланың алдына барған кезде адам баласы өзінің ғибадат құлшылығымен ғана Алла тағаланың алдында аман қалатындығын ескертіп барлық үмбетін осындай құлшылық жасауға, намаз оқуға, ораза ұстауға, Алла тағаланы естен шығармай өмір сүруге пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям шақырған. Тіпті өмірінің ең соңғы сәттерінде де үмбеттеріне намазға мұқият қараңдар деген өсиетті ескертіп кеткен болатын. Сөз жоқ, мұсылман ерлер және мұсылман әйелдер, мүмин ерлер және мүмин әйелдер, бойысынушы ерлер және бойысынушы әйелдер, шыншыл ерлер және шыншыл әйелдер, сабырлы ерлер және сабырлы әйелдер, садақа беруші ерлер және садақа беруші әйелдер, ораза ұстаушы ерлер және ораза ұстаушы әйелдер, ұятты жерлерін қорғаушы ерлер және ұятты жерлерін қорғаушы әйелдер, Алланы көп зікір етуші ерлер және әйелдер, Алла бұлар үшін жарылқау және ірі сыйлық әзірледі. Құлшылық қыл. Құлшылық жасау үшін берілген тіршілік бұл демекші,
пенденин куну улу жаратуучунун алдындагы багасы онун кулчулугу менен өлчөнөт. Кулчулук адамдын адамчылыгын калыпташтырып, абройун арттырып, эки дүйнөсүн көркөмдөйтүн нерсе. Пайгамбар өнөгөсү бизге осуну үйрөтөт. Алла Тагала баршамызды кулчулугун кунттаткаратын, дүйнөсү жайсаң, акылы сара, сүйүктүү кулдарынын катарынан кылгай. Кош, сау болуңуздар. محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول